Ama iyiydi. Aa, aynı yük, aynı yük uzun. Ama iyiydi bana. Девушка, помогите. Артық квартираңыз жоқ па? Бұл видеодағы әркімнен бір үй-жай сұрағандар қаңғыбастар емес. Пәтер таппай қиналған студенттер. Көп қабатты үйлердің ауласын паналауға мәжбүр болған олар дүние мүлкі мен далаға жайғасыпты. Күндіз балалар асыр салып ойнайтын алаңқайда түнелткен жастар мегаполисте бағалар тым шарықтап кеткенін айтады. Ал ғылым және жоғары білім министрлігінің өкілдері жағдайдың толық бақылауда екенін айтып отыр. Осылайша Алматыдағы далада қалған студенттердің мәселесін шешетін штаб құрған. Бүгінге дейін көмек сұрап 130-дан аса студент хабарласқан екен. Ақбота Есірке бірінші курс студенті Тараздан келген бойжеткен мегаполистегі жалдамалы пәтер құны тым қымбат дейді. Соның кесірінен үй тапқанға дейін 2-3 күн далада түнеген себебі қалаған баспанада тұруды қалтасы көтермейді. Бүгінде Ақбота 3 қызбен бірігіп 200 мың теңгеге бір бөлмелі пәтер жалдап тұрады. Ал шетелден ағылған азаматтардың тарапынан сұраныс артқан сайын үйді жалдау құнының көтеріліп, достарым да шарасыз күйге түсті дейді. Тіпті олар тәулік бойы жұмыс істейтін асханаларды паналауға мәжбүр болған. Не болып қалды деп жағдайын сұраған кезде, осындай қазір біз сыртқа шығарып жерді, 300 мың теңге төлеңіз болмаса пәтерді босат деп айтты деді. Мен өзімде ол нәрсеге таң қалдым. Неге ондай өз балаларына адам неге жанашырлық танытпайды деп. Ал сарапшылардың айтуынша Алматыдағы орташа баға тамыздағы көрсеткішті ұстап тұр екен. Нарықтағы баға қара халықтың қалтасына ауыр тиіп жатқанда жұмысы жоқ студент ондай ақшаны қайдан тапсын дейді сарапшы. Айтуынша пәтер берушілердің тұрақты жалдайтын адамынан айырылғаны екі тарапқа да тиімсіз екен. Нарықтық бағамен біз студенттерімізді Алматы, Астана сияқты мегаполис қалаларда біз тұрғыза алмаймыз. Бұл қалалардың бағасы тоқтамайды. Кенеттен шығарсаңдар, ұтылатын бірінші пәтер берушілер. Өйткені ол келетін адам қайтып келе ме, ол келмей ме, ондай баға тұра ма, тұрмай және келіп. Ғылым және жоғары білім министрлігінің дерегіне сүйенсек, желіде тараған видео әзіл үшін түсірілген болып шықты. Жаңа баспанаға көшпек болған студенттер далада такси күтіп отырған. Әзілді ысырып қойғанда мәселенің бары ақиқат. Осы орайда министрлік Алматыда қиын жағдайда қалған студенттерге арнайы жедел штаб құрды. Жұмыс тобы далада қалған студенттерге басқа оқу орындарының жатақханалары, қонақ үйлер мен хостелдерден жатын орын табуға көмектеседі. Алматы қаласында Сәтбаев университетінің базасында оперативтік жедел штабты қалыптастырып, критикалық ситуацияға түскен студенттер болатын болса, сол штабқа хабарласып, жатақхана мәселесін оперативті түрде шешулеріне мүмкіндіктері бар. Бүгінге дейін штабқа 200-ге тарта қоңырау келіп түскен, оның ішінде 137 студент баспанаға мұқтаж екенін айтып, сонымен қатар үй қожайынының заңсыз әрекетін болдырмай, өз құқықтарыңызды қорғаймын десеңіз, тұрғын үйді жалға алу мәселелері бойынша тегін заңгерлік кеңес беретін 119 немесе 58-00-58 нөміріне хабарласуға болады. Азамат Хабетов, Геннадий Лукин, Информбюро, Алматы.